Көгілдір отынды күтуден шаршағандар. Алматының іргесінде Байсерке ауылының тұрғындары газға қол жеткізе алмай отыр. 50-ден аса адамның мердігер компаниямен келісім шарты бар. Алайда жауапты мекеме салғырттық танытып отыр. Ондағылар үйлерге газ тартуға қажетті соманың тең жартысын көпшіліктен жинапталған. Страшно. А куда нам деваться? Табиғи газды күтуден шаршаған Елена Харламова үйін осындай қондырғының көмегімен жылытып жүр. Қос баллонды бір бөлмеде сақтау өте қауіпті. Дегенмен амалым жоқ дейді. Біз алғашқылардың бірі болып, контракшн компаниямен 2018 жылдың мамыр айында келісім шартқа отырдық. Төлемақының 50%-ын бірден бердік. Ауылға негізгі құбыр тартылған, ары қарай үйлер газ беретін құбыр жоқ. Жауапты компания түрлі сылтау айтудан жалықпайды. Негізі бұл ауылға газ тартылған. Ары қарай оны үйге кіргізіп беру үшін тендер ойнатылып, контракшн компани серіктестігі бекітіліпті. 70 адамнан 400-500 мың теңгеден ақша жинаған олар тек 19-ын газбен қамтыған. Серіктестік басшылығы барлық мәселені жоғарыдан рұқсат беретін комиссияның тексеруімен байланыстырады. Олардың айтуынша, осыған дейін құжаттарды реттеуге уақыт кеткен. Өрт қауіпсіздігіне қатысты бақылаудан өту бір күндік шаруа емес дейді. Бір көшеде 30 үй болса, соның тең жартысы газ тартуға келісімін беруі керек. Строительный көшесіндегі екі үйдің иесіне қатысты айтсақ, ақшасын қайтарып бергіміз келген. Олар оған келіспей күте тұрамыз деді. Жаңа жылға дейін 37 үйге көгілдір отын тартып беруді жоспарлап отырмыз. Жоспардағы істің нақты қашан жүзеге асатынын ешкім білмейді. Тек талай жыл көмір жағудан зәрезап болған байсеркеліктер газға қол жеткізу үшін амалсыз күтуге әзір. Әсем Қабылбек, Мұрат Шынасылов, КТК, Алматы облысы.